Баспана мәселесі бас ауруын айналып, шақшадай басы шарадай бөп жүрген жұрттың назары бізде болсын. Түйткілдің түйінін тарқатар тәсіл туралы әңгімелейміз. 7-20-25 бұл бағдарлама туралы естігендеріңіз бар шығар. Жеңілдетілген ипотека жайын бүгін бізде өзекті хабарында қаузаймыз. Әуелі 7-20-25-тің негізгі шарттары туралы. Жоғалды шарапаты туралы деп айтқан жөн бе. Ипотека 7% бен беріледі. Бұдан төмен жылдық мөлшерлемені тек тұрғын үй құрылыс жинақ банкі ғана ұсынуы мүмкін. Бірақ оның да кемшін тұстары бар. Ол жайында сәл кенірек. Алғашқы жарна 20%. Ал қарыздың берілетін мерзімі 25 жылға дейін. Бүгінде мұндай жағдайда бірде-бір банк жасап отырған жоқ. Қол жетімді баспанаға кімнің қолы жетеді? Кімнің болсын, бағдарламаның талабы тауда емес. Пәтерді Қазақстанның кескерген азамат алады. Тек басында үйің мен басқа ипотекалық қарыздан болмау тиіс. Және ай сайын алып тұратын тұрақты табысын болса жеткілікті. Ал үйдің ең жоғары құны Астана, Алматы, Ақтау мен Атырау қалалары үшін 25 миллион, басқа өңірлерде 15 миллион теңге. Енді санап көрелік. Мәселен, 25 миллионның үйін алуға бер бұдыңыз. 20%, яғни 5 миллион көлемінде бастапқы жарнаңызды банк есепшотына аударасыз. Демек, заем мөлшері 20 миллион. Бұл пәтердің қарызын 25 жылды өтеп шығу үшін ай сайын 141 мың теңгеден төліп тұруыңыз шарт. Әрине, бұл ең шекті сомаға несе рәсімдейтін болсаңыз, әйтпесе, шамаңызға қарай арзандау үй таңдауға болады. Мысалы, 7 миллионның үйін алатын болсаңыз, онда бір айды 50 мың теңгені қалтаңыздан шығарып отырасыз. Сонда артық төленетін ақшаның көлемі қандай болмақ деген орынды сұрақ туады. Бұған сарапшылар жауап берсін. Негізгі қарыздың үстінен төленетін қаржы алатын ипотекалық қарыздың мерзіміне байланысты. Мәселен, 15 миллион теңгенің пәтерін алатын болсаңыз, 3 миллион теңге көлемінде бастапқы жарна төлейсіз. Сонда алатын қарыздың мөлшері 12 миллион теңге. Егер несиені 10 жылға алсаңыз, айына 139 мың теңгеден төлеп тұрасыз. Осылайша банкке алған қарыздан бөлек үстінен 4,7 миллион теңге төлейсіз. Қош, ипотека алудың ең тиімді амалы осы ма дерсіз. Ал тұрғын үй құрылыс жинақ банкіші. Ондағы жылдық пайыздық мөлшерлеме 5,5% емес пе еді? Қай бағдарламаға жүгінсек ұтылмаймыз деп қазір жұрт екі ойлы болып отыр. Бұл жерде нақты жауап беру қиын. Егер 3 жыл күтіп 50% бастапқы жарна жинаймын десеңіз, мархабат, бұл банктің есігі сіз үшін ашық. Күтуге шамаңыз жетпесе, 7-20-25-тің шарттары сіз үшін тиімді болмақ. Айтпақшы, жаңа бағдарлама арқылы пәтерді еліміздің кез келген қаласынан сатып алуға құқылысыз. Сонымен бірге ипотекалық қарызды мерзімнен бұрын өтеуге де мүмкіндік бар. Осындай көңілге толымды таңдайға татында бағдарлама кімді болса да еліктіреді. Сондықтан арам ниеттілер арзын үйге дәмеленіп, сатып алып, кейін егіз лақ емізген ешкідей бір пәтерін жалға беріп, енді бірінде өзі тұрып қарапайым жұрттың аузын аңқитып кетуі ғажап емес. Сол себепті мұндайға жол берілмесін деп президент үкіметке ескертіп еді. Бұл пәтерлерді баспанасы жоқ азаматтар алуы тиіс. Егер баспанасы бар азаматтарға да таратсақ, онда бұл бағдарлама алып сатарлыққа айналып кетеді. Өйткені ондай адамдар бір үйінде өзі тұрып, екіншісін жалға беруі ғажап емес. Сондықтан бұл бағдарлама кімдер үшін жасалғанын қоғамға дұрыс түсіндіру қажет. Бағдарлама толық іске қосылысымен тұрғын үй нарығы тіріліп, бағалар шарықтай бастайды. Қазір сарапшылар осылай топшылауда. Ескөйдің елерде пәтерін қымбатқа өткіземіз деп алақандарын ысқылап дайын отыр. Негізінен жаңа үйлердің бағалары көтерілуі мүмкін. Ескі үйлердің де құны артады деп дөп басып айту қиын. Бірақ жаңа үйлердің бағалары өскен сайын ескі пәтерлерде қымбаттайтын шығар. Бүгінде бірқатар банктер жаңа бағдарлама бойынша ипотекалық қарыздарды беріп үлгеріпті. Мәселен, Алматы, Астана, Ақтау, Өскемен мен Оралдың азаматтары қайран менің өз үйім кең сарайдай боз үйім деп есіктегі басы төрге жеткендей болып, 7-20-25-тің шарапатын көріп отыр. Банктердің бәрі бірдей бұл бағдарламаға қатысуға ниет білдіріп отырған жоқ. Өйткені бірінде ипотекалық қарыз беру тәжірибесі аз. Еліміздің түкпір-түкпірінде өкілдіктері бар ірі қаржы институттары ғана бұл нарықта бұрыннан жұмыс істеп жүр. Оларға басымдық берілгенде сондықтан.
Бір анығы 7-20-25 қара халықтың қамы үшін жасалып отыр. Сонда баспана мәселесін шешіп алған қазақ ендігіде ет қымызға тойып, жүйрікті байлап отырадының күйін кешпейді ме? Ендеше лайым солай болғай, жағымды жаңалықтармен жолыққанша.